Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы жасуша ағза құрылысының негізгі бөлшегі. Бүгінгі сабаққа қойған сіздердің мақсаттарыңыз келесідей. Жасуша ұлпа, мүше, мүшелер жүйесі ұғымдарына анықтама бересіздер. Құрылымдық деңгейлердің қызметтерін анықтай аласыздар. Және үшінші, жасушалардың ерекшеліктерін ажырата аласыздар. Оқушылар, мына суретке қараңыздаршы. Бүгін біз сабақта нені оқып үйренетінімізді ойланып көріңіздер. Жақсы, дұрыс айтасыздар. Кейбір жаңағы бүгін біз сіздермен сабақта жасуша, мүшелер жүйесін, жаңағы ағзаны қарастыратын боламыз. Келесі суретке назар аударып қараңыздар. Бірінші бізде жаңағы ағзаның жүйесін құрастыратын әр сатыны қарастырып көреміз. Ең бірінші бізде ағзаның ең кіші өлшем бірлігі ол жасуша. Жасуша дегеніміз не? Жасуша тірі ағзалардың құрылымының ең қарапайым бірлігі. Одан кейінгі жасушалар бірігіп ұлпаны береді бізге. Ұлпа дегеніміз шығу тегі, құрылысы және ағзадағы атқаратын қызметі бір-бірімен байланысты жасушалар тобы. Енді ұлпалар бір-бірімен бірігі бізге мүшені береді. Мүше дегеніміз өзіне тән, пішіні мен құрылысы, және организмде алатын орны бар, белгілі бір қызмет атқаруға бейімделген, бір-бірімен заңды түрде өзара байланысқан, түрлі ұлпалардан құралған ағзаның бір бөлігі. Келесі мүшелер бір-бірімен бірігі бізде мүшелер жүйесін береді. Суретте сіздерде ас қорыту жүйесі көрсетілген, ас қорыту жүйесінің мүшелері көрсетілген. Сонымен мүшелер жүйесі дегеніміз құрылысы ұқсас, шығу тегі мен дамуы бір келкі және белгілі бір қызметтерді атқаруға маманданған мүшелердің тобы. Енді осы мүшелер бір-бірімен бірігі бізде ағзаны береді. Ағза белгілі ортаға өз бетімен тіршілік етуге бейімделген, тұқым қуалаушылық қасиеттеріне сәйкес, өзіне тән құрылысы мен даму ерекшелігі бар, тірі және тарихи қалыптасқан біртұтас жүйе. Келесі слайдқа назар аударып қараңыздар. Бұл жерде бізде бірінші тапсырма берілген. Суреттер берілген, осы суреттерді сіздер екі топқа бөлу керексіздер. Жақсы оқушылар, енді жауаптарыңызды тексеріп көрейік. Бірінші топқа сіздер жаңағы жасушаның және ұлпаның, одан кейін жаңағы тамыр бөліктерін және өсімдіктің суретін бөлді деп ойлаймын. Неге? Өйткені бұл жерде барлығы өсімдікке қатысты, яғни жасуша өсімдіктің жасушасы, ұлпа өсімдіктігі, яғни барлығы өсімдікке қатысты суреттер берілген. Ал екінші жаңағы топта біз жаңағы ұлпалар, яғни адам мен жануар денесінде болатын ұлпалар көрсетілген. Одан кейін мына жерде жаңағы адам мен жануарларда болатын жасушаның түрі берілген. Одан кейін түлкі мен адам суреті, яғни бұл адам мен жануарларға тән жаңағы құрылымдардың тобы болып келеді. Оқушылар, келесі слайдқа қараңыздар. Бұл жерде сіздерге екінші тапсырма берілген, яғни сіздер сәйкестендіруді орындау керексіздер. Бір бағанда бізде жаңа құрылымдар көрсетілген, екінші бағанда олардың жаңағы атаулары, түсіндірмесі көрсетілген, соны сәйкестендіріп көріңіздер. Жақсы оқушылар, енді сіздер жаңағы тапсырманы орындап болсаңыздар, тексеріп көрейік. Яғни бірінші жасуша ол тірі ағзалардың құрылымының ең қарапайым бірлігі, сіздер дұрыс орындады деп ойлаймын. Екінші ұлпа шығу тегі құрылысы және ағзадағы атқаратын қызметі бір-бірімен байланысты жасушалар тобы. Үшінші мүше өзіне тән пішіні мен құрылысы және организмде алатын орны бар, белгілі бір қызмет атқаруға бейімделген, бір-бірімен заңды түрде өзара байланысқан, түрлі ұлпалардан құралған ағзаның бір бөлігі. Жақсы, келесі төртінші мүшелер жүйесі құрылысы ұқсас, шығу тегі мен даму бір келкі және белгілі бір қызметтерді атқаруға маманданған мүшелер тобы.
және соңғысы ағза, белгілі ортаға өз бетімен тіршілік етуге бейімделген, тұқым қуалаушылық қасиеттеріне сәйкес, өзіне тән құрылысы мен даму ерекшелігі бар, тірі және тарихи қалыптасқан біртұтас жүйе. Келесі соңғы тапсырмамыз бүгінгі күнге, жаңағы сіздер бұл жерде мысалға қарай отырып, мүшелер жүйесін, ас қорытуға байланысты мүшелер жүйесін өздеріңіз құрастырып көріңіздер. Енді тексеріп көретін болсақ, ас қорыту жүйесіне бізде ауыз қуысы, одан кейін өнеш, ас қазан, немесе қарын деп те атауға болады, одан кейін аш ішек, тоқ ішек және тік ішек жатады. Жақсы оқушылар, бүгінгі сабағымыз сіздерге түсінікті болды деп ойлаймын. Сіздерге көп рахмет.